Қазақстан Республикасында тілдерді дамыту мен қолданудың 2011-2020 жылдарға арналған мемлекеттік бағдарламасы аясында әзірленді. Армысыздар, алаш жұрты, ана тіліміздің айбынын асыратын шахмат бағдарламасының алғашқы санын бастаймыз. Құрметті көрермен, сіз тіл мен шахматтың не қатысы бар деп таңданып отырған шығарсыз. Айтайық, тіл бар жерде мәселе бар. Тілдің өрістеуі жолында тартыс, талқы, бәсеке болмай тұрмасы анық. Ал жеңіс үшін жасалған әр қадам маңызды. Тура шахмат тақтасындағыдай қалт кетсек қапы қаламыз, мүлт кетсек мүдіреміз. Сондықтан біз ойдан ой тудырып, мәселеге мат қоюға бекіндік. Ұлттың сақталуына да, жоғалуына да себеп болатын нәрсенің ең қуаттысы тілі. Бұл бір ғасыр бұрын алаш ардақтысы Ахмет Байтұрсынның айтқан сөзі. 5 қыркүйек ұлт ұстазының туған күні, һәм тілдер мерекесі. Ахмет Байтұрсынұлы қазақ тілі білімінің атасы. Алаштың алғашқы әліппесі мен емле ережесін жасаған тұлға. Сол себепті бағдарламаның беташарын Байтұрсынұлына арнауды жөн санадық. Ахаңның тіл ғылымының қалыптасуына сіңірген еңбегі турасында бүгінгі бағдарлама қонақтары тарқатады. Филология ғылымдарының докторы профессор Бағдан Момынова. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. Сондай-ақ Ахмет Байтұрсынұлы атындағы тіл білімі институтының профессоры, филология ғылымдарының докторы Орнай Сағынғалиқызы. Қош келдіңіз. Ой талқысына дайын болсаңыздар, ойын тақтасын күтіп алайық. Осы тұста қонақтарымыздың шаршы тақта үстіндегі ой толғамдарына баға беретін сарапшыларды таныстырып өтейін. Филология ғылымдарының докторы профессор Серік Негимов. Сондай-ақ филология ғылымдарының кандидаты Аман Абасилов мырза. Ал енді тақырыпты талқылау үшін қос тарапқа өтіңіздер. Алғашқы сұрақ. Ахмет Байтұрсынұлы қазақ тілтануы мен әдебиеттану ғылымының негізін салғанын білесіздер. Алғашқы әліпбидің тілдің дыбыстық табиғатына дәл түсуінің себебі неде? Жүрісті де және ой пікірді де бастасаңыз болады. Қырым татарларының көсемі саналған Гаспринскийді өзінің ұстазы ретінде бағалаған Байтұрсынов сол татар әліпбиіне жасаған реформасын деуге болады, немесе соның ыңғайлап берілу вариантын өте жақсы игерген Байтұрсынов қазақ әліпбиіндегі артық таңбаларды шығарып тастаудан бастайды. Бізге белгілі, бүкіл сол кездегі түркі жұртының басын біріктіріп тұрған қадым, немесе арабтың ескі жазуы болса, Байтұрсыновтың және Гаспринскийдің жаңағы жазуларынан кейін әр кім немесе әр ұлт өзінің алфавитін, әліпбиін түзеуге кірісті. Гаспринскийдің жазуы Усул Жадид деп аталса, татарлардың арасында, жалпы түркі халықтарының арасында, ал Байтұрсыновтың жазуын біз төте жазу ретінде танимыз. Төте жазу несімен бағалы болды? Қанша тарапқа таралды, таралу кеңістігі қандай болды дейтін болсақ, оның қазіргі қолданысы қандай дейтін сұрақта туындайды. Әрине, төте жазу әлі күнге дейін тірі. Төте жазуды Қытайдағы қандастарымыз әлі күнге дейін өзінің бүкіл оқу үрдісінде және оқыту барысында және кітаптарды жазғанда, басылымдарда, барлығында, яғни қазақ тілі жүретін бүкіл аяда оны әлі күнге дейін қолданып келеді. Әліпби атаулы несімен бағалы дейтін болсақ, біріншіден таңбалардың аздығымен бағаланады. Осы таңбаның аздығына келгенде бір дыбыс, бір әріп дейтін принципке құрылған
өте қолайлы әліпби, бұл Байтұрсыновтың әліпбиі болды. Осы яғни сұраққа сай, тілдің дыбыстық табиғатына сай келудегі айтқан ақиқат осы. Алып қосарыңыз болса? Байтұрсыновтың ұстанымдары, біріншіден, әліпбидің апай айтқандай саны шектеулі болу керек, әріптердің саны әліпби нақты болу керек. Екіншіден, оқуға өте ыңғайлы болу керек, көз шалымға өте ыңғайлы болу керек. Әліппимен 1926 жылы Бакуде өткен түркологиялық конференцияда Байтұрсынов арнайы көрсетеді барлығын сызып. Сонда арнайы ғалымдардың еңбектеріне сүйене отырып, сонда айтады, ойдақ сойдақ болған жазу әлдеқайда көз шалымға тез дейді. Сондықтан бүкіл көз ауруларының барлығы Еуропадан шыққан дейді. Ал төте жазумен болғанда көзге салмақ түспейді дейді. Себебі бірі ұзын, бірі қысқа, бірі ұзын, бірі қысқа, көз шалымға да, оқуға да, жазуға да өте жеңіл. Және латын әліпбиін салыстырған кезде Ахмет Байтұрсынов айтады, әліпбиді латын әліпбиінде жазуларды бірнеше рет қолды сермеуге тура келеді дейді. Ал латын араб әліпбиінде өзінің төте жазуында бір ғана сермеп өтіп кететін нәрселер өте көп. Сонда оқуға жеңіл, үйретуге жеңіл, қай жағынан алғанда да осы араб әліпбиі әлдеқайда жеңілді. Және осыны кезінде Поливанов новая казак-киргизская орфография деп айтады. Сонда ең бірінші қазақтар бастады дейді. Одан кейін соның соңынан татарлар ілесті дейді. Осы қазақтардың бастаған әліпбиіне тең келетін дүние жүзінде әлемде әліпби жоқ. Ең керем. Байтұрсынов оны өзі айтады. 1926 жылғы конференцияда, одан кейін 1929 жылғы емле туралы деген мақаласында да айтады. Әліпби деген таңбалардың жұмағы болу керек дейді. Ол неғұрлым оқуға жеңіл болса, жазуға жеңіл болса, үйретуге жеңіл болса, көз шалымға жеңіл болса, соғұрлым мықты болады. Өзінің әліппиін соған. Орнай Сағынғалиқызы, дәл қазір Бағдан апай сіздің осы сарбазыңызға атпен шабуыл жасады, аттап жүріп. Енді сіздің сөзіңізден сұрақ туындайды. Расында да Байтұрсынұлы жасаған әліппе сол замандағы ең озық санат құралы болды. Ал енді алдында ешқандай ғылыми мектеп болмағанына қарамастан осындай академиялық деңгейдегі ғылыми еңбек қалай жасалды? Біріншіден мен айтар едім, Байтұрсыновтың қазақы болмысы әсер етті. Ол сол кездегі түрен түспеген, өңі бұзылмаған, түрі кетпеген қазақтың сөзін әліппиге тасқа басқан кезде осы білімін, біліктілігін немесе қазақтың табиғатын терең түсінді. Екіншіден, Байтұрсынов тек қана ақын, тек қана ғалым ғана емес, ол педагог болды, өзіміз білеміз. Өйткені ол ашқан мектептердің орны әлі күнге дейін бар. Торғай жақта, Ақкөлдің маңайында. Сонда ол балаларды оқыта отырып, әліппиге не жетеді, не жетпейді. Оны қалай жетілдіруге болады? Қолмен ұстатып, көзбен көргендей, қолмен ұстатып беретіндей жаңағы жетістікке жету үшін, қазақ баланың сауатын ашу үшін ыңғайлы әліппи керек екенін осы педагогикамен айналса жүріп таныды. Үшіншіден, енді Кононовтың айтуына қарағанда, ол айтады, өзінің іс-әрекетінің немесе өмірінің соңғы жылдарында орыс ғалымдармен байланысып, солардың ғылыми еңбектерімен танысу арқылы дейді, қазақ тіл білімінің терминдерінің дұрыс қалыптасуына көмегі тиді деп айтады. Шын мәнісінде де Гаспаринскийден кейін Байтұрсыновтың ғылыми еңбектерімен таныстығы байқалады, себебі ол қалыптастырған терминдер күні бүгінге дейін өміршең. Әлі өмірге деген қабілеттілігін жойылған жоқ. Тіпті жой деген мүмкін бұйрықтарда болған шығар, бірақ оған біздің тілші ғалымдардың әлеуеті жете қоймады. Рахмет, Бағдан апай. Мына шахмат ойынының бір ерекшелігі қорғанысты жасаған сәтте ол шабуылда болуы мүмкін. Мысалға, Орнай Сағынғалиқызы, сіз шабуыл жасаған сарбазға бір аттан жүріс жасағанда сол атқан аттың өзіне шабуыл жасады. Олай болса, жүріссізден тығырықтан шығар жолда табады деген сенім бар. Ахмет Байтұрсынов өзінің еңбектерінде, мақалаларында соңында арнайы көрсетіп тұрады. Мәселен, Қазақстан жаңа мектеп газетінде, журналында жариялаған мақаласында лок деп айтады, лок деген осындай ағылшын. Сосын астына түсіндіреді, осындай лок деген ғалым, ағылшынның ғалымы, осындай еңбектері бар деп. Сосын соның еңбектеріне сүйеніп отырады. Бірнеше мақалалардың соңында сол өзінің кімнің еңбегіне сүйеніп тұрған туралы нақты шағын мәліметтер беріп кетеді. Бұл деген не деген сөз? Бұл Ахмет Байтұрсынов өзінің білімін жан-жақты жетілдірді деген сөз. Екінші нәрсе, қазір кезде біздер қазақ тіл білімінде жаңа бағыттар бар. Әсіресе мына грамматика саласында функционалды грамматика дейміз, коммуникативті синтекс дейміз, когнитивті грамматика, когнитивті лингвистика. Соның барлығының негізі сол Ахмет Байтұрсынов еңбектерінде жатыр. Мысалы, біздер қазір языковая картина мира деп көп айтамыз. Оны дүниенің тілдік бейнесі, ғаламның тілдік бейнесі. Ахмет Байтұрсынов оны ғаламды сөзбен жеткізу деп атаған. Бір ғана сөз. Және сана, тілдік сана, ол қалай болады, қалай сөз жарыққа шығады, көңіл, тілдің тіл дұрыс шығу үшін қандай болу керек.
қандай талаптар, соның барлығын Ахмет Байтұрсын нақты көрсетіп кеткен. Яғни когнитивті лингвистика, когнитивті лингвистиканың негізін Ахмет Байтұрсын қалады. Функционалды лингвистиканың негізін Ахмет Байтұрсын қалады деп айтуға толық негіз бар. Рахмет, ал енді сөз кезегі сарапшыларда. Иә, осы тұста сұрақ қойылды, жауап та айтылды. Айтылмай кеткен тұстар болса, немесе әлде тарқатуды қажет ететін бағыт болса, сіздер толықтырсаңыздар болады. Баға беріңіздер. Біздің Ахмет Байтұрсынұлының ғылыми шығармашылығы жөнінде әліпби түзудегі еңбегі, жаңағы түркі танудағы ірі істері жөнінде профессорлар Орынай Сағынғалиқызы мен Бағдан Момынова жақсы айтты. Ахмет Байтұрсынұлы ол мұхит. Оны осындай бір бағдарламада оны түгел түбіне жетіп, қопарып, талдап жеткізу оңай емес. Оның енді жаңағы осыншама азғантай білімінен осындай қазақ тілі білімін үлкен жаңалық жасау деген мына біздің екі спикеріміз ол жағын жақсы айтты. Өзі мамандардың айтқанын мен қолдаймын. Тең дейсіз. Иә, тең дәрежеде қолдаймын. Бірден бір өтеді, әлде айтылады ғой. Әрине. Бірден бір өтеді бұл кісілер. Ал енді сіздің әріптесіңіз Аман ағаға кезек берсек. Енді мен Серік ағаның айтқан пікіріне қосылам. Мына спикерлердің де айтқаны жалпы көрермендерге кең түрде анау түркологиялық жағынан, тіл білімдік жағынан, бүгінгі заманның тұрғысынан жан-жақты қарастырып пікір беріп жатыр. Бірақ дегенмен де әлде де көрермендерге осы бүгінгі заманда жаңағы жүргізушінің сұрағында мына әліпби мәселесі тұр ғой. Сол әліпби мәселесіне қатысты осы бүгінгі ауыстырып жатқан әліппиге қатысты қазақ тілінде қанша дыбыс бар, қанша әріп бар, Байтұрсынов қалай көрсетті, бүгін біз оны қалай жасайын деп жатырмыз деген нәрсеге де арасына осындай ой қозғап кетсе деген менде осындай ұсыныс бар. Ал төрешілер, сарапшылар айтқан пікірді тыңдадық. Расында да сіздер айтып отырған барлық ақпар, мәлімет және ой-пікір бұл халыққа қажет, қазаққа қажет. Ахмет Байтұрсынұлы қазақ әліппесімен қазақ тілі оқулықтарын жазуды 1910 жылдардан бастап қолға алады. Одан кейін қазақ тілін мектепте пән ретінде үйрететін оқулықтар жазумен шұғылданады. Үш бөлімнен тұратын атақты тіл құрал еңбегі де осы тұста дүниеге келеді. Ұлттық бағыттағы қазақтың ұғымына сай тілді жасап және қазақтың өзінің табиғатына тән дыбыстарды шығуын жүйелеген кісі Ахмет Байтұрсынұлы алғаш 1912 жылы «Оқу құралы» деген кітабын жазды. «Оқу құралы» деген кітабы осы «Тіл құрал» кітабының алдындағы баспалдақ іспетті. Яғни қазақша әліппе қандай болу керек, ол Орынборда жарық көрді. Қолында Ахмет атамыздың тіл құрал еңбегі. Өзімде толқып отырым. Шынбайсам, бұл мен үшін ерекше тарихи сәт. Тіл құралы қазақ тілінің тұңғыш оқулығы. Бұл күнденбе қазіргі қазақ тілі оқулықтарының негізі болып қаланғанын айта кетейін. 1928 жылы Қызылордада ғалымның екі бөлімнен тұратын «Тіл жұмсар» деген еңбегі жарық көрген. Жазу таңбаларын үйрету амалдарын түсіндіретін «Баянша» атты кітапшасы 1920 жылы басылғаны белгілі. Ахмет Байтұрсынұлы жалпы сауат аштыру әдістерінің жөн жобасын әліппи астары методикалық еңбегінде де атап көрсетеді. Жоғарғы мектептер де осы Байтұрсынұлының кітабына жүгінген. Яғни осы дыбыстар жүйесі өз кезегінде 7 рет басылым көрген. Ал одан кейінгі екінші басқыш деген сөз, бірінші сыныпта бала не оқу керек, екінші сынып, үшінші сынып сияқты осы басқыштарға бөлген кезде Ахмет Байтұрсынұлының екінші кітабы «Сөз және сөздер жүйесі» деп аталады. Ұлт ұстазының 1928 жылы жазылған «Оқу құралы» қазақша әліппеге еңбегі 1992 жылы шыққан «Тіл тағылымы» жинағына енген. Бұл басылымда қажетті суреттер берілмеген. Кесте ішінде осы орында қандай сурет болатындығы туралы айтылады да төте жазудың сол жағына кирилл қарпінде жазылып отырады. Мұндай кемшіліктер кітап бетіндегі төте жазуды кирилл қарпіне түсіргенде де кездеседі. Осы соңғы Ахмет Байтұрсынұлының тіл таңдық мұрасы деген атаумен шыққан кітап, бұл кітапты сондай қателер кетпес үшін біз оны бірден беттегі көшпей, компьютерлік беттегі көшпей, біз оны PDF нұсқасына аударып, сол күйінде басып шығардық. Сондықтан бұл кітап Ахмет Байтұрсынұлының осы 80 жылдардың соңынан 90 жылдардың басынан бері қарай шыққан барлық жинақтарының ішіндегі өзінің түп нұсқасына мейлінше жақын мұрасы деп айтуға болады.
Ана тіліміздің көркейіп кемелденуіне, оның ғылым тіліне айналуына өлшеусіз үлес қосқан дара тұлға Ахмет Байтұрсынұлы. Халықтың зердесіне сәуле түсіріп, санасын ояту жолында еңбек еткен ғалымның мұралары уақытпен үндесіп жасай бермек. Ахмет Байтұрсынұлының қазақ тілінің табиғатын, құрылымын танып танытудағы қызметі қалай жүзеге асты? Енді осы тақырыпты тереңінен талқыласаңыздар. Ең алғашқы тіл құралы 12 жыл жарық көрсе, 14 жыл мен 28-дің арасында осы тіл құрал дейтін еңбегі бірнеше дүркін басылып шыққан. Тіл құралдың өзі үш кітаптан тұрады. Үш кітаптан. Біріншісі дыбыс және дыбыстар жүйесі, екіншісі сөз және сөз жүйесі, үшіншісі сөйлем және сөйлемнің түрлері деп аталады. Сонда қарап отырсаңыздар, қазір біз мектептерде, жоғары оқу орындарында оқытылып жүрген бүкіл тіл деңгейлеріне байланысты Ахмет Байтұрсыновтың назарынан тыс қалған ешқандай мәселе жоқ. Дыбыс және дыбыстар жүйесінде қазіргі біз қолданып жүрген дауысты дыбыстар, дауыссыз дыбыстар, ұяң, үнді дыбыстар туралы барлық терминдер қолмен қойғандай ол кісінің қолданысында қалай болса, бізде де солай. Сол сияқты сөз және сөздің жүйесі дегенде де осы сөздің түрлеріне байланысты ол морфологияға арналған бөлім болды. Морфологияға байланысты бүкіл ой тұжырымы осында тоғысқан. Ол жерде бастауыш, баяндауыш біз білетін етістік. Содан кейін әр сөз табына байланысты және әр сөз табының жасалу жолына байланысты бүкіл терминдерді кездестіре аламыз. Мысалы, бір ғана мынау есімдікті алайық. Сынаулық есімдігі дейтін есімдік. Біз қазір қолданыста жоғын айтып кетейін деп тұрмын. Сынаулық есімдік дейді, нықтаулық есімдік, өлшемдік есімдіктер дейтін терминдер Байтұрсыновтың қолданысында бар. Қазіргі кезде біздер субстантивтену, адвербиалдану, адъективтену деп айтамыз. Бір бала түсінеді, екінші бала түсінбейді. Ал Ахмет Байтұрсынов сол кезде қазір сол субстантивтенудің орнына қазір кейбір зерттеушілер заттану деп айтып тұр. Шын мәніне келгенде ол тұтасымен заттанып кетпейді. Зат есім сияқты болып көрінеді. А шын мәніне толығымен зат есімге айналып кетпейді. Мысалы, жақсыға бәрінің көңілі ортақ дейтін болса, кімге жақсылыға? Ол заттан. Осы жерде Байтұрсын айтады, зат сымақтану дейді. Яғни зат есімге ұқсау, бірақ айналып кету емес түбегейлі. Үстеу сімектену, сын сымақтану. Осындай керемет-керемет атаулар бар. Қазіргі кезде әбден қолдануға жарайтын атаулар бар, керемет жақсы. Атаулар. Мына уәжін беру болған кезде қазақы дүниетаным, қазақы логиканы негізге алып отырады Ахмет Байтұрсын. Жалпы тілші ғалымдардың ішінде ұлттан шыққан, ұлт өкілі ретіндегі тұңғыш қазақ ғалымы біз Байтұрсын дейміз. Оған дейінгі біздің тілдік зерттеулерді өздеріңіз білесіздер. Мелеранскийге апарып тіреміз, Радловқа апарып тіреміз. Қазақ ретінде қазақтың тілін, табиғатын түсініп, тұңғыш жаңа ғылыми тұжырым жасаған ғалым, ғалым деген өте жай ғана айтыла сөз, ірі ғалым деуге болады. Бұған әрине бағанағы айтып кеткендей, қазақ тілінің табиғатын терең түсінуден жеткен, сондықтан көкейден шығып жатқан нәрсе ойдың тереңінен шыққан. Маржан сияқты қазақтың табиғатына келіп дөп тиіп жатқан терминдерді міндетті түрде ол кездегі ғалымдар қолдады. Кейіннен әрине совет өкіметі орнағаннан кейін осы Байтұрсынов қалыптастырған терминдерді қолданбауға бұйрықтар болған. Әрине әр сөз табының ішіндегі грамматикалық құрылымдарға байланысты ұсынылған жекелі терминдер бар, бірақ негізгі терминдердің, лингвистикалық терминдердің жүйесін құрап кеткен ол Байтұрсынов. Сондықтан ол кісінің еңбегі қазақ тіл біліміне сіңірген өте зор дейміз. Ол мына шахмат фигуралар сияқты өзінің орнын мына шахмат тақтасының бетінде баяғыдан ақ ойып орнын алған адам. Ал енді осы фигуралардың арасында да жүрісі бар, қарсыласқа қауіп төндіретін сәті болады. Міне, ат жүрісімен жасалды қара тарапынан. Сол дәл қазір бір жүрістен кейін тіпті сарбазды жеп, яғни ойыннан шығарып, патшаға шақ қою мүмкін екен. Соның алдын алу үшін бір ғана әдісті жасау керек. Ал Орнай Сағынғалиқызы біздің қойған осы сұраққа сізде пікір қоссаңыз. Ахмет Байтұрсынұлы ең бірінші қазақ білімпаздарының съезінде 1914 жылы Орынборда өткен
Сонда өзінің әліпбиін ұсынған кезде бүкіл ғылыми қауым, бүкіл оқытушылар қауымы қуана қарсы алады. Керемет әліпби, теңдесі жоқ әліпби деп. Одан кейін сол Ахмет Байтұрсын өз көзі тірісінде 50 жылдық мерейтойы өтіледі бірінші рет. Сонда ғалымдар арасында ең бірінші осы 50 жылдық өтті. Сонда Сәкен Сейфуллин басқа бағытта жүрсе де Сәкен Сейфуллин Ахмет Байтұрсынға лайықты орнын береді. Міржақып Дулатов, Елдес Омарұлы Ахмет Байтұрсын еңбектеріне сүйенген және соны ары қарай дамытқан. Ал енді Ахмет Байтұрсын қайтыс болғаннан кейін 1974 жылы биобиблиографический указатель отечественных тюркологов деген еңбегінде Кононов көрсетеді. Және Ахмет Байтұрсын 1988 жылы ақталатын болса, одан 11 жыл бұрын 1977 жылы академик Рабиға Сыдықова, филология ғылымдарының доктор профессор Рабиға Сыдықова тұңғыш рет 1977 жылы қазақ тіл білімінің негізін қалаған Ахмет Байтұрсынұлы деп сөйтіп жариялаған. Келесі сауалды қоймас бұрын Байтұрсынұлының термин жасамдағы еңбегі жайында тілшіміз дайындаған бейнесюжетке зер салайық. Қазақтың тілі Ахметке мәңгі қарыздар. Мұхтар Әуезовтің бұл пікіріне алып қосарыңыз жоқ шығар. Иә, Ахметке дейін қазақтың тілі, хандардың тілі, шешендердің тілі, ақындардың, батырлардың тілі болды. Ал көрнекті ғалым осы тілді ғылымның тіліне айналдыр. Нақтырақ айтсақ, тілді жүйелеп, ғылыми анықтамасын жасап шықты. Бастауыш дейміз бе, баяндауыш дейміз бе, сөйлем мүшелері дейміз бе, сөйлемнің түрлері дейміз бе. Түгелін ұлт тілінде жасаған Байтұрсынұлы. Ахмет Байтұрсынұлы болмағанда қазақ тілінің ережесі, теориясы түзілер ме, түзілмес пе? Иә, бүгінде осылай болуы керек деп санайтын зат есім, шылау, үстеу, етістік секілді атау ұғымдарды ойлап тапқан қазақ тілінің грамматикасын қалыптастырған Ахмет Байтұрсынұлы. Есімдік, есім, шылау қандай орнына қойылған сөздер? Шылау деген мысалы екі етіктің өгізді шылға орынады ғой. Мұна екі жұлығынан екі жағынан шығып тұрады. Жүрген кезде не анаяққа қосылмайды, не мұнаяққа қосылмайды, бұлғақтап жүреді. Қай жақ аяқ алдыға басы сол аяқтың шылауы шығып тұрады. Оны не алдыңғы сөйлемге, не артқы сөйлемге қосылмайтын сөзді шылау дейсіған. Не ол анағын қосылмайды, мұнаған қосылмайды. Ахмет Байтұрсынұлы және өзге де алаш ардақтылары кітап жазғанда қазақтың пайымын ерекше назарда ұстаған. Мысалға, астрономия кітабында жер өзгіндігінен ұршықша айналады деп жазады. Ұршықтың қалай айналатынын кішкентайынан көріп өскен бала жердің қалай шыр көбелек айналып жатқанын көз алдына елестете алады. Алаштықтар өмірге келген біраз термин бар. Мысалы, сутегі. Сутегі газы. Судың тегі деген сөз да, кез келген оқушы естіген кезде суға байланысты екендігін түсінеді және қабылдайды. Қазақ тілі тағы да бір үлкен даму кезеңінде тұр. Олай болса, Ахмет Байтұрсынның тіл саласындағы мұрасына тағы бір үңілу керек. Сөз жасам, термин аударым мәселесінде ұлт ұстазының ұстанымы керек. Байтұрсынұлының тіл ғылымындағы сара жолын негізге алсақ, қазақ тілі кәсіп тілі, іс жүргізу тілі ғана емес, өмірдің тіліне айналады. Иә, шахмат тақтасында қауіптің қарқынын бір сарбаздың өзі сейілте алады. Дегенмен ол сарбазға да қауіп төнуі ықтимал. Иә, біздің терминология комиссиясы жасаған терминдердің соңы үнемі дау мен таласқа түсіп жатады. Ахаң жасаған терминдердің өміршеңдігі туралы не айтуға болады? Балан апай. Мына тіл теориясына қарайтын болсақ, онда мынандай нәрселер бар. Термин дәл және нақты болу керек. Терминде созылыңқылық сипат болмау керек. Термин ұғымды жеткізу керек дейді. Дәл нақты жеткізу керек дейді. Жаңағы Тұрсын ағамыз айтып кеткендей, шылау десеңізде, құр көмекші десеңізде, жай көмекші десеңізде, олардың көмекшілік сипатын анықтап тұр. Егер күрделі сөздің табиғатына қарасаңыз, күрделі сөз дегеніміз қосақталған сөздер ғой бір-біріне. Ол қос сөз ретінде болуы мүмкін. Біріккен сөз ретінде болуы мүмкін, я болмаса тіркес күйінде болуы мүмкін. Құрамында бір сөз емес, бірнеше сөз бар. Күрделі сөздердің, қазіргі біз білетін күрделі сөздердің құрамы әрине дара емес ол. Кейіннен біз оны әрине күрделі сөз деп ауыстырдық. Күрделі сөз деп ауыстырдық. Сондықтан қосарлы сөзінде біздің тілдің табиғатына бөтендігі жоқ еді.
Сол бір кездердегі кеңестік замандағы осы Байтұрсын немесе Алаш тобына қарсы көзқарас оның терминдерінде кейбіреуінің қолданыстан шығып кетуіне әсер еткенін мен айтқым келіп тұр. Қорғаныс арқылы шабуыл жасадыңыз. Енді бұл шахматтың ережесіне толық сыяды. Және бір сұрақ, Ахмет Байтұрсынұлы төте жазудан латынға көшуге неге қарсы болды? Жаңа мен сөзімнің басында айтып кеттім, ең бірінші әліпби деген таңбалар жұмағы болу керек дейді. Ол сол тілдің тілге лайық болу керек дейді. Ол өзіге сол 1905 жылдан бастап, тіпті оның алдынан бастап тілге реформа жасады, керемет қылып әліпби жасап шығарды. Араб әліппиінде пайдаланып жүрген бүкіл басы артық керексіз әріптердің бәрін шығарып тастады. Қазақ тіліне лайықтап дәйекшені енгізді. Керемет қылып оны, мысалы, КГЕ тұратын жерде жіңішкелік белгісін қоймайды, дәйекшені қоймайды. Онсыз да жіңішке болады. Қ мен ғ міндетті түрде жуан болады деп оны бүкіл ерекшелігін нақтылап отырып көрсетеді. Және көзге ыңғайлы, оқуға ыңғайлы, үйретуге ыңғайлы, жазуға ыңғайлы деп отырып, өзі бүкіл барлығын жасап болғаннан кейін, сондай орфографиялық ережесімен бірге, емлесімен бірге, сондай керемет әліпби жасағаннан кейін, лайықты нәрсе тұрғаннан кейін, оның орнына мүлдем, ол өзі Ахмет Байтұрсын латын графикасын айтады, ит деп жазып шошқа деп оқиды дейді. Латын жазуын айтады. Шындығында солай ғой. Енді мысалы, шын айту үшін екі әріпті қосарлауымыз керек, жын айту үшін екі әріпті қосарлаған сияқты болды. Сондықтан Ахмет Байтұрсын өзі сондай әліпби дайындағаннан кейін оған қарсы болды. Ал енді ой таразысы өзіңіз. Екі жаңағы спикерімізде өте қабілеттілік танытты. Байтұрсыновтың жаңағы реформасына байланысты тілге жасаған, әдебиетке жасаған, терминология жасаған, әліппиге жасаған және де жүрістері де тамаша болды. Енді спикерлердің жаңа айтылғандай ойыны да, ойы да бір жерден шығып, Байтұрсынов жөніндегі көрермендерге кең мәліметтер берді. Жақсы. Ал енді берер бағаларыңыз қай тарапта дәлел, дәйек басым болды? Міне, соны таңдау керек, себебі осы бағдарламаның жеңімпазы алғашқы бағдарламадан бастап құзырлы мекемелерге және құрылымдарға өз ұсыныс пікірін айта алады. Және ол орындалуы тиіс. Енді екі ғалымда ғылыми тұрғыдан мына Байтұрсынов туралы өзінің мәліметтерін бізбен жұртшылықпен өте жақсы бөлісті деп санаймын. Көп деген мәліметтер айтты, тың мәліметтер берілді. Сондықтан біз екі ойыншыға да мен өзім тең деген баға беремін. Жақсы. Сарапшылардың пікірі ортақ, бағасы да ортақ. Ал енді жеңімпазды анықтайтын ол ойын тақтасы. Олай болса, осында көрейік. Ойынның көрсеткіші бұл ой пікірдің таразысы емес. Ойындағы басымдық дәл қазір Бағдан апайдың тарапында екен. Олай болса, жеңімпазды құттықтаймыз. Ал бір-біріңізді құрметтеп қол алсаңыздар болады. Біз қол алсамыз да шаптасамыз. Бәрекелді. Ахмет тануды дүниежүзілік деңгейге көтеру керек. Оны қалай көтеруге болады? Ең бірінші, әрине, мен айтар едім, мынау жоғары оқу орындарындағы пәнаралық міндетті курстар болады, сабақтар. Сол пәнаралық курстар әсіресе магистратура мен докторантурада өтілетін. Сол пәнаралық курстарға Ахмет тануды Ахмет тану дейтін курсты енгізсе міндетті пән ретінде. Бұл мәселе өте маңызды және министрлік тарапынан міндетті түрде қарастырылады. Үкіметтің қаулысы бойынша 2012 жылғы 23 тамыздағы қаулы бойынша дәл қазір кезде жоғары оқу орындарына магистратура деңгейінде өздерінің бағдарламаларын жасау үшін 75-80%-ге жуық пайызға жуық еркіндік академиялық берілген. Яғни олар өздерінің оқу әдістемелік кешендерін өздері даярлауға ерікті. Әр жоғары оқу орны, әр университет магистратураның ресми жоспарларына кәдімгідей міндетті түрде оқылатын пән ретінде Ахмет тануды енгізуге толық мүмкіншілігі бар. Ахаңның қазақ баласына істеген еңбегі, өнер, білім, саясат жолындағы қажымаған қайратын біз ұмытсақ та тарих ұмытпайтын істер. Оны жұрттың бәрі біледі. Бұның шындығына ешкім де дауласпайды дейді Мұхтар Әуезов. Заңғар жазушыдан асып баға бере алмасымыз анық. Тілге деген құрмет, ұлтқа деген құрмет. Ахмет арманын ақиқатқа айналдырар күн туды ағайын. Ұлттық арна әр аптада дәл осы күні қосулы болсын.
толғау 90 туған тілдің мәселесін бірге талқылаймыз. Ана тіліміздің тұғыры мықты, туы биік болсын.